Қазақтың жері не деген кең байтақ. Қандай табиғат тамаша. Мына таудың етегінде орналасқан ауылды айтсаңшы. Жаздың мен әсіресе. Мына жерден келсең шықпайсың ол. Армысыздар, бұл ауылдағы қайынбақ тарламасы. Біз бүгін міне өздеріңіз көргендей Алакөл ауданына қарасты Лепсі ауылына жол тартамыз. Бұл ауылдың тыныс тіршілігімен танысамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ұқсайсың менімен бір туғанға. Ұқсайды мінез құлқың тұр туғанда. Анамның саусағына жан қалтаңда құртың бар ма анамның саусағында. Жалпы Лепсі ауылында 1436 аула, 1000 жарымнан астам тұрғыны бар екен. Негізгі тіршілік көзі мал шаруашылығы, егін, ара шаруашылығы. Ара демекші, бұл жерде бал өңдейтін арнайы шағын ғана зауыт бар екен. Бірге көрейік соны. Ауылдан артық жаңа сыры өрідің өрімшігін апқа жатын сағындым кез құйрығын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қаларыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? О, мына жерде тазалық ережесі өте жақсы сақталған екен. Кіргеннен аяғымызға бірден бахиланы кию керек. Қолымды шайып алайын. Я, бұл ереженің сақталуы бір себебі сырттан микроб көп кіреді. Себебі мына жерде бал өндіргендіктен балды экспортқа шығарады. Ол ана жақта тексеріледі, сондықтан осы ережені ұстануға мәжбүр болып тұр. Сіздер мынау қандағы несі? Сіздер осы мына ережені осы карантиннен кейін ғана жасап жатсыздар ма? Жоқ, бізде біз карантинға дейін осылай жасаймыз. Жақсы, енді ішке кіріп көрсек. Осы кісі біздің басшымыз, Фархат Таирович. Қалыңыз. Біздің жұмысымызбен таныстырады. Жақсы, рахмет. Жетісу арнасынан боламыз. Ауылдағы ағайын бағдарламасы, сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып келдік. Қонақ болып келгеннен кейін естідік, осы жерде бал өңдейтін шағын зауыт бар деп. Енді балды келгеннен бастап шыққанға дейін өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Ең бірінші бал мына омарташылармен істейміз біз. 82 омарташы бізде келісімшартпен істейді бізде. Өз арасынан балды әкеліп өткізеді. Ең бірінші бал келгелі осы зертханаға келеді. Мына зертхана 15 параметрмен тексереміз балды. Түгел егер сапасы сәйкес келетін болса біздің балға, бізге қандай керек сапа, сол сапамен қабылдаймыз. Енді қабыл бәрін тексереді, соның назарына өзі бәрін жасайды. Түгел лаборатория нені тексер. И сосын анау бал уже сапасы жақсы болғаннан кейін қабылдап аламыз да. И фасовкаға кетеді бал. Қай жақта? Осы әкелеміз, осында бәрін фильтровать етіп, фильтрациядан кейін сосын мына линия, әртүрлі упаковкаға басқа линия кетеді. Міне осы 20 граммдық платинка деген шығарады. Сол 20 граммдықтар олар әртүрлі упаковка, 15 штук набор кетеді, 28 штук набор и 90 штук набормен. Міне осындай подобно порционы бір рет аштың, чай іштің, өте ыңғайлы. Бір қабылдаған кезде қанша бал қабылдайсыздар сіздер? Біз әр омарташы мысалы... Әлде жинап аласыздар да бірақ шығарасыздар ма? Жоқ. Ана омарташылар балды качеттеп әкеледі, мысалы біреуі 2 тонна әкеледі, біреуі 500 килограмм әкеледі. Әркім соны қабылдап, складқа жинап, сақтап қоямыз. Міне, мына жерде жаңағы шығарылғандарды қорапқа салып отыр. Біреуін алып көрсем бола ма? Рұқсат етіңіз. Міне, мынандай қып шығарады екен. Мынау бір жерге барғанда сыйлыққа бергенге өте жақсы дүние деп ойлаймыз.
қазір кезде бар ғой, барсаң ассортилар. Тура сол секілді, ішінде 15 штук болады екен. 15 тал. Не целлофанмен термоупаковка жасалынады, чтоб сыртта бұлғанмасын, су кірмесін, нетпесін, оны түгел термоупаковкаға кетеді. Мынандай домалақ түрі де бар екен. Мына 90 штук. Осындайдан 90 штук ішінде. Сіздердің жетістіктеріңіз, барлық дүние осы жерде көрсетілген. Мынаны қай жақтан алдыңыздар? Ол былтыр 2019 жылда Харкала форум болды, Пчеловодный, Дагестанда, Махачкалада. Сонан екі сыйлық әкелдік. Мына біріншісі абсолютный победитель конкурса деп, именно балын ішінде конкурс болды. 100 мемлекет қатысты соның ішінде. Соның ішінен 200 баллов из 200 возможных алып келдік. Біздің балымыз ең сапалы, ең жақсы деп шешім берілді сол жерде. Мынау сіздердің балдарыңызды жарнамалайтын қағаз, иә? Мына ішінде түгел жарнамасы бар. Үш тілде, қазақ тілінде, англи тілінде, орыс тілінде. Бүкіл несі жазылған, қандай гүлден жиналады, қандай... Барлығы жазылған. Енді сіздер қазір мына жерде қанша адам жұмыс жасап жатырсыздар? Яғни осы ауылдың қанша адамын жұмыспен қамтып отырсыздар? Осы ауылдың 10 адамын жұмыспен қамтып осы жерде. Соның Алматыда 3 адамымыз бар. И Астанада 2 адам бар. Жақсы. Алма мен долана дейді. Ну, денсаулыққа өте жақсы ғой, долана давлениені түсіреді. Е, қан. Міне, құрметті көрермендер, осы ауылдағы өсіп жатқан доланасы бар, алмасы бар, тауда өсетін жабайы бүлдіргені бар. Барлығын текке қалдырмай, осы жерге ауыл тұрғындары жинап алып келіп, өткізіп, осын сол жиналған дүниеден мынандай кереметтей дүние шығарып жатыр екен. Экспорттау жағы қалай болып жатыр сырт жақтарға? Енді шет мемлекетте Россияға, Қытайға, Япония, Дубайға жіберіп жатырмыз балды. Көптеп алатын қайсы мемлекет? Біздің Япония көп алды. Дубай көп алды мына өткен жазда. Биыл қалай болды? Биыл енді мысалы Япония алған жоқ болды. Білмеймін енді карантин үшін, не үшін. Карантин жаңағы мына індет кәдімгідей кедергі болды ма сіздерге жұмыстарыңызға? Ну, біразырақ жұмыс тұрып қалды, онша одан бұрын жақсырақ жүрген еді балық, енді қазір біразырақ тыныштап қалды. Бірақ біз карантин тәртібін бәрін сақтап, машина тазалығын бәрін ұстап істеп жатырмыз енді. Жақсы, рахмет сізге, өнімдеріңіз жалпы көбейе берсін. Басқа да мемлекеттер осы біздің өнімді, осы лепсіні, осы өнім арқылы тани берсін. Сіздердің шаруаларыңыз, еңбектеріңіз ақылы берсін. Рахмет. Рахмет сізге. Рұқсат па? Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме? Ассаламу алейкум. Сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Қош келдіңіз. Жақсы айтып. Иә, сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Төрлетіңіздер. Жүріңіз. Малжан аман ба? Ауылдағы ағайынның хал ахуалы қалай? Қазіргі жағдай қалай болып жатыр сіздерде? Қазіргі жағдай міне өздеріңіз келгенде күз мезгілі халық бәрі қыстың қамын ойлап қамданды. Қазіргі уақытта біздің ауылда 443 аула бар, 1536 халық саны бар. Жаңағы ең басты айналысатын бағыт ауыл шаруашылық бағыты. Ауыл шаруашылық бағыты оның ішінде ара шаруашылығымен айналысады. Басты, ең бастысы. Және де жаңағы ауылды көрейік, жүріңіздер, көрсетейін, ауылмен танысасыздар, тұрмыс жағдайын көресіздер, жүріңіздер. Міне, қазір осы ауылдың әкімі бізді ауылмен кішкене шағын ғана таныстырып өтеді, одан ары қарай өзіміз аралаймыз. Жаңа өлкетану музейі. Мұражай, иә? Мұражай, аха, мұражай. Былтырғы жылы
Мен ара ешкі мешіттің орны бұлтырғы мешіт салынып болды да. Қазір мұражайы ашып. Бұлтырған аштыңыздар ма? Бұлтырған ашылған. Қазір. Бұнда қанша адам істейді қазір? Бұл жерде 8 штық бар. 8 адам жұмысқа қамтылған. Осы ауылдың тұрғындары. Жаңағы директор болып келеді. Мереева Гүлбашын деген оқыс. Неге жыландынікі Қабынбайдан келіп істеп жүр. Қалғаны осы ауылдың тұрғындары бар. Жұмысшылар. Енді көрейік ішін. Сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Қалдарыңыз қалай? О, мына жерде де. Карантинге байланысты. Сақ қорлығында. Тағы балымыз бар. Міне. Бастарыңызға. Ауылдық жерде карантиндік ережені өте қатты ұстанады екен. Қонақтар міне бізге ауылымызға жетісу телеарнасынан келген ауылдың тұрмыс тіршілігін түсіріп жүр. Сізге де кіріп ішін көрсетіп айтуды жөн көрдік. Сол себепті келіп келіпсіз. Ат жөнім Гүлбашын ханым. Осы Лепсі музейінің меңгерушісімін. 2019 жылы ашылық музей. Оспанов Бауыржан Кеңесбекович демеушілігімен ашылып отыр бұл музей. Қазір өкіметтің балансына алынды. Қазіргі таңда біздің қорымызда 776 экспонатымыз бар. Ол негізгі және көмекші қор деп бөлінеді. Негізгі қорымызда 319, көмекші қорымызда 457 экспонатымыз бар. Соларды ана жақтан барып көрсек. Аха, жүріңіздер. Қандай керемет күнәнің іші. Я қандай дүниелерден бастап танысамыз. Енді бізде ең құнды жәдігерлеріміз Тула заводынан шыққан самауыр. Романов самауырына. Бұлардың өзіне кем дегенде 120 жыл болған. Бір ғасырдан астам уақыт. Иә, асты. Оның ішінде бізде тағы да айта кететініміз Зингер машинкасы. Зингер машинкасы бұған да 120 жылдай болды. Бұны жаңа ауыл тұрғындары өткізген бізге музей ашылғаннан кейін. Бұл Германияда шыққан Зингер машина. Зингер машинаның бізде үш түрі бар. Біреу Германиядан шыққан, екіншісі Россиядан шыққан Зингер. Қазіргі таңда біз экспозицияға екі түрлі машинканы шығарып отырмыз. Сіздерге айтып кеткенде, бұл самаурында Тула зауытынан шыққан. Бұған кем дегенде 150 жыл болған. Бір жарым ғасыр. Бір жарым ғасыр болған. Бұны бізге жаңағы Мұхара Ментайыштың туысқаны бізге өткізіп отыр. Өткізгенде бір айдай болды. Біздің залымыздан орын алып, осы жерге қойдық. Мына кірпіштер қай жылдар шығарылды? 19 ғасырдың екінші жартысында шығарылған кірпіштер. Көпес Никита Пугасовтың кірпіштері. Бұл кісінің 5 баласы болған. Сол кісілердің Д, Н, П деп жаңағы шығарған өзінің 3 баласын. Бұл кісінің спирт заводы болған, кірпіш заводы болған. Одан кейін тері заводы болған. Осы кірпіштер бізде сақталуда музей қорында. Бұл кірпіштің құрамы осы уақытқа дейін әлі зерттеліп, әлі табылмай атыр. Неден жасалғаны құрамы. Деген өте мықты екені көрініп ақтыр, бірақ неден жасалса да. Жалпы Лепсі ауылындағы кәсіп сол кезден бері келе жатыр дейсіз? Келе жатыр, иә. Сол кезде экспортқа да шығып отырған. Бал да шығып отырған, кірпіштер де шығып отырған. Никита Пугасов өзі 1911 жылы қайтыс болады да, өзінің балалары осы жерге келіп, жаңағы кәсібін дамытады арғарай. Арғарай. Арғарай дамытады. Міне, құрметті көрермендер, қарасаңыздар болады. Әр баласының атын бас қаріптерін ғана жазған екен. Д, Н, П, Н. Енді балаларын танымаймыз, сондықтан құрып-кірпіштен ғана көріп тұрмыз. Жақсы, рахмет сізге. Келіп, музейді тамашалайтын адамдарыңыз көп болсын. Ауырмаңыздар. Ауылда өстім, шаңына ауына бер келіп. Ұядан ұштым, қатайды қанат ертері. Асығып алда, бақытым күтіп.
ауыл не тамаша, табиғатқа бай ауыл. Мысал табиғат деген керемет. Табиғат керемет енді. Енді бұл ауылда ең басты кәсіптері жаңағы мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы. Оның ішінде жаңағы ара шаруашылығымен айналысады. Өздеріңіз көргендей, кірген кезде жаңа шағын зауытымыз бар. Жаңағы балды, жаңағы омарташылар балды алған өнімдерін сол шағын зауытымызға өткізеді. Бағана ауылға кірген кезде бірден сол жерге тарттық біз. Көріп шықтық, өте жақсы екен. Бұның өзі ауылға қосып жатыр үлесін, бір мемлекетімізге де өз үлесін қосып жатыр деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, мемлекетке де өз үлесін қосып жатыр. Осы лепсінің балын жаңағы әлемдегі жаңағы көп мемлекеттерге экспортқа шығып жатыр. Қыс қалың болады. Қыс қалың болады. Сол себептен міне ауылымызда қысын қамын жаз ойла демекші, жазда осылай халқымыз мал жайына осындай қамданат шөптерін жинайды, жаңағы отын суларын етелеп түсіреді. Шағын-шағын мая жинап қойыпты. Мына жерде ата отыр екен. Атаға барып амандасайық. Иә. Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай? Ахмет. Ассаламу. Денсаулықтарыңыз қалай? Кіргіз. Төрнеті кісі. Отырсақ бола ма? Болады, болады. Кегіз аржан, отырыңыз. Иә, не кітап оқып отырсыз? Мына Липсе туралы, мына Абылай. Абылай. Чоқан Уәлихановтың Лепсі туралы жазған, е? Е, мына енді бірінші не айтар едім. Абылай хан Долине Чубарағаша бился с Чурчитами. Но Потанин дусы, Чоқан Уәлихановтың дусы. И шуын туралы жазған. Осы жерінің байлығы кішілеріні бірі тартқан. Онда Қамен Ивектан башлап кішілер тұрған. Енді 19-шы ғасыр алсақ, Бөлен хан деген кіші мұнда өзін малын баққан. Ой жейлеу деп. Ой жейлеу, ана кейін Жұбарағаш дегенден мұны жерді. Мына жерде ой жейлеу, а бері Жұбарағаш болған. Вот сол жер бәріне, как говорится, нужен бол. Қоқанға, Россияға бар керек болған. Вот мында келіп анау генерал майор Вишневский деген кісі, начальник погрануправления Омсктан келіп, мына біздің орта жүз, ұлы жүздің ротларын өзіне тартқан. Өзіне алып алған. Подданство деп. Мында келіп подарки, эти медальдар беріп, чапандар беріп, халатлар беріп, в общем. Алдап. Ну, бір дипломат болған ғой тоже. Просто так не болмас. Вот сол уақыттан ана келе айтқан, ай, мында Китай, біз сізді қорғаймыз. Бақырайды. И мында қалдырған отряд. Сол кезде аты Лепсі ма? Лепсі сол кезден бе? Солда аты болған Чубарағашский пикет. А станица называлась Верхняя Лепсинская. И она кейін уездный город болған. Уездный город. Это мында тоже Китай блямжа отношения достаточно сложный был. И город болған, а саналмаған. По документам ничего не проходил. Только в 83-м году это уже официально Лепсинск появился. А так болып тұрған, болған, а информация болмаған. Архивқа да кірмеген. Рахмет сізге. Ауылдың тарихымен біраз танысып қалдық. Өте тарихи ауыл екенінде байқадық. Енді келешек ұрпаққа өзіңіз осы жазып кітап қып, келешек ұрпаққа ауылдың тарихын біліп жүрсін. Аман болыңыз, ауырмаңыз. Сізге рахмет. Біз ары қарай ауылды аралайық. Мына жақ ауылдың ішінің барлығында қарағай, аққайың өз бір жаздың күні тіптен тамаша деп ойлаймын. Мына жақта отын жарып жатыр екен, қыстың қамы ғой деймін. Барып амандасып сөйлесіп көрейік. Ал істеріңізге береке берсін. О, әмин айтқаныңыз келсін. Қалдарыңыз қалай?
Biz sonu Талдықорғаннан ауылдарыңызға қонақ болып келіп қалдық. Жетісу арнасынан ауылдағы ағайын бағдарламасы. Я, қысқа дайындық жүріп жатқан сияқты. Құдайға шүкір жүріп жатыр. Біз Лепсі ауылы құрығы ауылында тұрамыз. Иншалла алқым дейді мұнда енді. Біз енді осы қыстың дайындығын жасап өстіп, отын бұталып, қарты бізде енді ауылда қарт адамдар бар. Одан кейін жағдай кеспейтін адамдар бар. Сол адамдарға көмектесу соған. Сол отын жарып беріп көмектесіп сондай әрекет жасап жатырмыз. Енді сіздерге көп-көп рахмет. Жетісу арнасына келіп қалған екенсіздер. Денелерге сауап қалсаңыз амандық берсін. Рахмет. Енді мынау сіз енді былайша алған кезде қайырымдылық қой. Осы қайырымдылықпен қанша уақыт болды айналысып жүргеніңізге? Қайырымдылыққа айналысып жүргелі 3 жылдай болып қалды. 3 жылдай. Өзіңіз белгілі бір отбасыларын алып соларға ғана апарып жүресіз. Соларға апарып жүреміз сол жаққа. Белгілі бір отбасыларға. Жалпы отыннан басқа қандай көмек көрсетесіз? Отыннан басқа енді сол отын апарып береміз, одан кейін мал бар пендеп нәрсе шөбін апарып береміз, тағы жемде көмектесеміз, ондай көмектесеміз, қаражат не болады сондай оның шайынан бастап көмектесіп жатамыз. Барлық жағдайын? Барлық жағдайын, иә, көмек тұзынан бастап, сіреңкесінен бастап. Өзіңіз не қызметтесіз? Мен өзім жеке шаруашылық. Немен айналысасыз? Жеке шаруашылық? Жеке шаруашылық мен мал, мен сол. Жайынсамыз. Малдар қазір қалай қысқа әбден толық дайындалды? Жақсы толық дайындалды. Біз енді фермада мында ана тауда сол. Сонда ұстарады малдардың бәрі сол. Малшы бар, жұмысшылар бар. Сонымен мында жағдайы осындай қалыпқа жоқ адамдар осындай көмек етіп отын жарып, суын тасып, өстіп көмек етіп тұра береміз. Алла үлкен сауапты берсін. Әмин айтқаныңыз келсін. Енді бұны осындай сауапты істі өзіңіз ғана істейміз, тек балаларыңызға да үйретіп жатқан шығарсыз. Балаларға да үйретіп жатырмыз. Отаумен тұрамын осы арада. Сол барлығы сондай көмек көреді, көрсетеді барлығы. Жақсы, енді істі ары қарай жалғастырайық. Ал жақсы аға. Ал рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет. Ә, жігіт, сен атыңды айтпадың ғой. Жақсы ау. Аман болыңыздар. Биылғы қыстан аман есен шығып, осы қайырымдылық ісіңізді ары қарай жалғастырып, рахмет. Сізден ары қарай балаларыңыз жалғастыра берсін. Рахмет. Иә, қазір мына қайырымдылыққа да бізде сонау қаладан келгеннен кейін қол ұшымызды тигізіп кетейік деп отын шаптық. Енді ары қарай ауылды аралайық. Бауыржан Кеңесбекұлы осы ауылға барлық жағдайды жасаған деп. Оның бір дәлелі ауылдың сыртына арнайы сауылатын биелерді байлай деген. Сол биеден шыққан сүтін, қымызын, саумалын, қымызын осы ауылдың халқына тегін таратады. Ендеше қазір барып осы жерде қызметкерлермен танысайық, сөйлесейік. Бірге көрейін. Қанша бие сауып отырсыздар? 50 бие сауып жатырмыз қазір. Бауыржан Кеңесбекұлы бізге жұмыс беріп осы ауылға көмектесіп жатыр. Не бауырым дегендер ағы сау малын ішеді, тымызын ішіп осы ауылға мен карантин кезінде тынбай демалып істеп жатырмын. Карантинде әсіресе қатты тынбай. Ол кезде 50-ден де көп болған шығар. 100 бие салдық. 100 бие. Не жаздай. Мына қазір кішкене нетіп азайды. Ең старший осы кісі. Қалыңшыдан. Қалыңыз қалай? Бәрін білесің. Мынау аппараттарыңыз жақсы екен. Қолмен салу шет баяғыда. Қазір сіздер мынау аппарат технология өте дамыған. Сіз осы аппаратты қанша уақытта салып отырасыз бір биені? Бір ең 2 минутқа жетпейді. 2 минутқа жетпейді. Рахат. А қолмен салғанда? Қолмен салғанда да сол. Екеуінің тактикасы бірдей болу керек. Қалымның. Қанша болды жұмыс жасап жатқаныңызға сіздің? Мен өзім осы тау самал компаниясы құрылғаннан бері қарай 2005-тен бері жұмыс істеп келемін. Бос жерде 3 жыл болды. Оның алдында мен осы Бауыржан Кеңесбековтің мал шаруашылығында 2005-тен 2018-ге дейін 2017-ге дейін сауыншы болып жұмыс істедім.
Содан мине 3 жыл болды ашкеде қазір бие салып. Он шақты ұлт өкілін бір шаңырақ астына сыйдырып отырған кішкентай ғана ауылдың атқарып жатқан істері орасан екенін көрдік. Енді келесі сіздің ауылда жолыққанша аман сау болыңыздар.